Армысыздар, халқы мықтының салты мықты демекші. Өзін-өзі тану рухани адамгершілік білім беру бағдарламасының бірден-бір мақсаты адамгершілік қасиеттерді ұлттық құндылықтармен ұштастыра отырып оқыту болып табылады. Ендеше Алматы қаласының 5-ші мектеп гимназиясындағы халқымыздың тарихынан сыр шерткен шығармашылық фестивальді соның бір айғағы деп тануға болады. Өзін-өзі тану пәнінен дәстүрлі түрде өткізіліп отырған шығармашылық фестиваль биыл бір шаңырақтың астында. Алматы қаласының әр ауданынан келген өнерпаз оқушылар мен рухани адамгершілік құндылықтарды насихаттауға үлес қосып жүрген ұстаздар қауымын жинады. Салтанатты іс-шара Алматы қаласының білім басқармасы және Бөбек ұлттық орталығының қолдауымен ұйымдастырылып отыр. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласы шеңберінде іске асырылып отырған фестиваль қазақ халқының төл тарихын, ата салтын терең танып білу арқылы жас ұрпақтың рухани мәдениетімен отан сүйгіштік сезімін оятуға бағытталған. Президентіміздің «Ұлы даланың жеті қыры» мақаласындағы идеялар, рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласындағы идеялар, балалардың бойында рухани патриоттық қасиеттерін тәрбиелеуіне өз әсерін беретіндей жазылған. Сондықтан бұл мақалалардағы негізгі идеялар біздің өзін-өзі тану рухани адамгершілік білім беру бағдарламасындағы идеялармен үндес, балалардың туған жерінің тарихын, отанының тарихын біліп, басқа да халықтардың салт-дәстүрлері мен әдет-ғұрыптарын біліп, соларға деген құрмет білдіру. Мысалы, бүгінгі фестивальда балалар мәнерлеп, Сәкен Сейфуллиндің басқа да қазақтың тұлғаларының керемет өлеңдерін оқып, әндерімен, билерімен өздерінің отанына, туған өлкесіне деген сүйіспеншілігін білдіріп көрсетіп жатыр. Осының барлығы біздің балаларымыздың тәрбиесінің негізгі қазынасы. Абылай Көкшетауда атақты хан. Кәне, кім ондай болды ұрпағынан? Ақ туын Абылайдың кім көтерді? Алашта дүниеде көшкелі хан. Қара керей қабан бай, қанжығалы бүген бай, қазда ұсты қазымен, шақшағылы жәнібек. Ормақтай көп орта жүз, судан шыққан дөрттерек, тұғыр болған еліне, абыройлы қазақ жеріне. Бұл қалалық фестивалдың негізгі мақсаты барлық мектепте өтіп атқан өзін-өзі пәнін марапаттау, және де келешектегі біздің ұрпақтарымыздың бәрі қайырымдылыққа, мейірімділікке баулу. Соның ретінде біздің елбасымыздың жаңағы «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласы біздің рухани жаңғыруымыздың жалғасы ретінде іспетті. Міне осы нәтижеге орай біздің бүгінгі мектебімізде қазақ, басқа да ұлт өкілдерінің басын қосып, ірі қалалық фестиваль өтуде. Енді осы өзін-өзі тану пәні арқылы біз балалардың бойындағы әр ұлттың қасиетін, салт-дәстүрін аша отырып, бүгінгі мен ертеңгі тарихымызды ұштастыруға міндеттіміз. Наша ассамблея народа Казахстана. Мен Қазақстан халқы ассамблеясы өкілі ретінде жас жеткіншектердің шығармашылығын дамытып, рухани азық беретін мұндай іс-шаралардың берері мол деп санаймын. Өйткені өскелең ұрпақ мемлекетіміздің болашағы. Биыл жастар жылы болғандықтан елбасымыз бен мемлекет тарапынан жастардың дамуына, жан-жақты жетілуіне, сондай-ақ тарихымызды зерделеуге бағытталған шаралар кеңінен орын алады. Міне бүгін біз де керемет фестивальдің куәгері болып отырмыз. Осы іс-шарадан әрбір оқушы дұрыс түйін жасап, патриоттық сезімі оянып, ата-бабаларымыздың өсиетін дұрыс ұғынып, ертеңгі күні жақсы оқып, адал қызмет етуге талпынса, онда еңбегіміздің зая кетпегені деп айтуға болады. Тарихыңды білмей, болашағыңды болжай алмайсың. Мұны бүгінгі фестивальге қатысып, қазақтың лиро-эпостық жырлары мен дастандарын жатқа айтып, Сақ патшайымы Томирис ерлігін сахналық қойылым арқылы дәріптеген мектеп оқушылары да жақсы біледі.
Мен бүгінгі қалалық фестивальді Томирис патшайымның рөлін сомдаған болатынмын. Мен осы рөлді сомдар алдында Томирис патшайым жалы көптеген деректер жинадым. Томирис патшайымның өзінің еліне деген сүйіспеншілігі мені қатты тамсандырған болатын. Сондықтан да мен осы рөлді сомдаймын деп шештім. Мен осы рөлімді жақсы сонып шықтым деген сенімдемін. Және де осындай қалалық фестивальдер көп болсын деген тілек тілеймін. Мен патшалардың патшасы, парсы кермін. Сақтардың сығысыз берілуін қалаймын. Ешкімнен қорқарым жоқ, парсы мен ода құру ниетім жоқ. Елімнің тыныштығы қымбат маған, қымбатыма қол соқса шыдарым жоқ. Кир патша, сен маған тең емессің. Жөнің екен болса кемелесің. Пар сеніне басырып бағынбаймын. Кел де, жаулап алып көр. Адами құндылықтармен қатар ұлттық мұраны дәріптеуге бағытталған фестивальде өз өнерлерін ортаға салған жас жеткіншектер шығармашылық қабілеттердің ашылып дамуына өзін-өзі тану сабақтарының тегізетін ықпалының зор екендігінде алға тартуда. Бүгін мен өзін-өзі тану пәнінен фестивальға қатысып отырғаныма өте қуаныштымын. Осы өзін-өзі тану пәні бізді мейірімділікке, сүйіспеншілікке үйретеді. Мен оны бірінші сыныптан бастап оқып жүрмін. Өзін-өзі тану пәні мені шығармашылыққа баулады. Мен домбыра үйірмесіне қатысып жүрмін. Осы фестивальда мен адай күйін орындадым. Және осы сияқты фестивальдер көп болған қалаймын. Мектептің түлектеріміз. Біз бұл өзін-өзі тану пәніне болған фестивальға қатысып отырмыз. Жалпы өзін-өзі тану пәні бізді ізгілікке, бақыттылыққа және де тәртіпті болуға үйретеді. Біз бұл фестивальға қатысқанымызға өте қуаныштымыз. Және де біз фестивальде Мәңгілік ел атты өлеңімізді шырқадық. Бұл өлеңді шырқау арқылы біз елімізге деген сүйіспеншілігімізді, махаббатымызды білдірудеміз. Мәңгілік ел тарихы. Біз номер 19 мектеп лицейден оқушыларымызбен бүгінгі фестивальға келіп отырмыз. Фестиваль өте жоғарғы дәрежеде өтті. Бұл фестивальдің балаларға берері өте көп, мол деп есептеймін. Балалар бүгін өзін-өзі тану пәнінен алған тәлімдерін бүгін көрсетті. Өте жақсы болды фестиваль. Өзін-өзі тану білім беру жобасы балалардың бойына рухани адамгершіліктің нәрін еге отырып, оларды мейірімділікпен отан сүйгіштікке тәрбиелеуге үлес қосса. Ұлы даланың жеті қыры тарихымызды саралап, өткенімізге оң көзқараспен қарайтын жаңа заман талаптарына сай азаматтардың қалыптасуына жол ашады. Олай болса бүгінгі күні халқымыздың мәдениеті мен дәстүрін өзін-өзі тану пәні арқылы бойларына сіңіріп келе жатқан жас ұрпақ та еліміздің ұлттық сана-сезімі жоғары тұлғалары болып өсетініне де сеніміміз мол.